Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Шұғыла Сұлтан Махмұдова. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Қазақстан халқына қоғамдық қоры басқарма төрағасының орынбасары қала тұрғындарымен кездесу өткізді. Абай облысы әкімшілігі мен Қазақстан халқына қоғамдық қорымен бірлескен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Жыл басынан бері қала бойынша 2139 отбасына атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. Бүгінде мемлекеттік тарапынан қайтарымсыз грант алып, өз кәсібін бастаған азаматтар қатары көбейген. Ағымдағы жылдың 3 тамызынан 2022-2023 оқу жылына мектепке дейінгі мекемелерге орындар ашылады. Ата-аналар Indigo24.kz электронды балабақша сайты арқылы жолдама ала алады. Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрлігінің күшімен 2022 жылдың 6 айында 904 мың гектар пайдаланылмаған және заңнаманы бұза отырып берілген ауыл шаруашылығы жері мемлекет пайдасына қайтарылды. 2021 жылы 430 мың гектар қайтарылған болатын. Жалпы биылғы жылдың соңына дейін пайдаланылмай жатқан 5 миллион гектарға дейін ауыл шаруашылығы жерін қайтаруды қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша пайдаланылмаған және заңнаманы бұза отырып берілген жерлерді қайтару жөнінде жұмыс комиссиясы құрылды. Қазіргі уақытта бірнеше бағыт бойынша жұмыстар қатар жүргізіліп жатыр. Барлық облыстарда құқық қорғау және мемлекеттік органдарды тарта отырып ведомствоаралық топтар құрылды. 7,45 миллион гектар алаңда 2584 субъектіге қатысты жаппай қауіп шеңберінде жер ресурстарын басқару комитетінің аумақтық бөлімшелерінің тексерулерін жүргізуін көздейтін ауыл шаруашылығы министрлігінің бұйрығы қабылданды. 1,517 мың гектар алаңда жер пайдаланушыларға қатысты 601 жоспардан тыс тексеру жүргізілді. 680 мың гектар жерге қатысты тағы 57 материал Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің басқармаларында тіркеу сатысында тұр. 2021 жылы 210 мың гектар алаңда жер пайдаланушыларға қатысты 177 жоспардан тыс тексеру тіркелді. Мемлекет пайдасына қайтарылған жерлерді одан әрі аграрлық сектор өкілдеріне тікелей пайдалануға беру үшін жергілікті атқарушы органдар бөледі. Абай облысының әкімі Нұрлан Орынхаев Семейдегі халықаралық әуежайға барды деп хабарлайды Абай облысы әкімінің баспасөз қызметі. Ол 1982 жылы пайдалануға берілді. Әуежайдың өткізу қабілеті сағатына 200 жолаушы, оның ішінде ішкі желілерде 80% және халықаралық желілерде 20%. Ғимараттың жалпы ауданы 3500 шаршы метр, ұшу-қону жолағы бетонмен жабылған, көлемі 3145. 2015-2018 жылдары Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша ұшу-қону жолағын, рульдеу жолын реконструкциялау, сондай-ақ авариялық құтқару станциясының, орталық тарату пунктінің, қазандықтың су станциясының құрылысы және аэровокзалды реконструкциялау жұмыстары жүргізілді. Қазіргі уақытта Нұр-Сұлтан, Семей, Нұр-Сұлтан, Алматы, Семей, Алматы, Шымкент, Семей, Шымкент бағыттары бойынша тұрақты авиарейстер шуда. Кездесу барысында әуежайдың қосалқы объектілеріне және әуе кемелер үшін 2-14 орынға дейін тұрақтарды ұлғайтуға, сондай-ақ қызмет көрсететін арнайы техниканы жаңартуға мұқтаж екені белгілі болды. Семей қаласындағы әуежайында рейстер санын арттыру жоспарлануда. Облыс әкімі Нұрлан Орынхаев Семавтопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты деп хабарлайды облыс әкімінің баспасөз қызметі. Семей үшін қоғамдық көлік мәселесі әрқашан басты мәселелердің бірі болды. Бірнеше жыл бойы қала тұрғындары маршруттардың жетіспеушілігіне, жүргізушілер мен кондукторлардың жұмысына шағымдануда. Жол жүру ақысын төлеуде семейліктерге қолайсыздық тудыруда. Егер кейбір автобустарда жол жүру үшін қолма-қол ақша төлеуге тура келсе, ал басқаларында көлік картасымен төлеуге тура келеді. Автопаркке барып, оның жұмысымен жеке танысқан өңір басшысы жаңашылдықты бағалады. Алайда тұрғындар үшін автобустардың қозғалыс кестесі ыңғайсыз екенін атап өтті. Сіздерге байланысты кейбір мекемелер мерзімінен бұрын жабылады. Бұл мейрамханалар немесе басқа нәрсе емес. Бұл балалар мен қалалық саябақтар. Мен саябаққа бардым жазда сағат 19:30-да, ол жабық. Мен неге деп сұрадым. Өйткен адамдар кете алмайды, деді Нұрлан Орынхаев. Өз кезегінде Семавтопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Григорий Пинчук компания бұл мәселені шешуді жоспарлап отырғанын атап өтті. Бүгін қалалық мәслихаттың кезектен тыс 27-ші сессиясы
27-ші сессиясы өтті. Күн тәртібінде қалалық аумақтық учаскелік комиссиялардың атауларына өзгерістер енгізу талқыланды. Енді комиссия атаулары Абай облысының Семей қаласы деген сөздермен толықтырылады. Сессияда мәслихаттың 2022 жылға 24-ші маусымдағы Семей қаласы бойынша тұрмыстық қатты қалдықтарды жинауға, тасымалдауға, сұрыптауға және көмуге арналған тарифтерді бекіту туралы шешімнің күшін жоюға қатысты болды. Құқықтық сараптама жүргізу барысында мәслихат аппараты мәслихат шешімінің жобасын әділет министрлігімен келісілмегендігін анықтады. Сондықтан бұрын қабылданған тариф қайта қаралып бекітілді. Оған сәйкес көп қабатты үйдің бір тұрғынына тариф 420 теңге, ал жекеменшік үйлерге 489 теңгені құрайтын болады. Ал заңды тұлғалар үшін бір бірлікке жылдық тариф жинақтау нормаларына сәйкес 2366,19 теңгені құрайды. Алайда қалалық мәслихат депутаты Әміржан Ахметжанов инфляцияны ескере отырып, бұл тариф жоғары емес екенін атап өтті. Әділет министрлігі органдарының келісімі бойынша біз оны ағымдағы жылдың 23 шілдесінде алдық. Барлық талаптар, ескертулер қойылды және жойылды. Он қорытынды алды. Пилоттық жоба кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде іске асырылуда. Тарифтерді саралауды жою бірнеше жыл бойы жүргізілетін болады. Бұл туралы Алматыда өткен дөңгелек үстел барысында бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Рустам Ахметов айтты, деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Оның айтуынша пилоттық жоба үш өңірде – Алматы, Батыс Қазақстан және Қостанай облыстарында басталды. Бүгінгі таңда энергиямен жабдықтаушы ұйымдардың тарифтері тұтынушылардың топтары бойынша тұрмыстық, заңды тұлғалар және бюджеттік ұйымдар деп бөлініп сараланады. Тұрмыстық тұтынушылар үшін тарифтер заңды және бюджеттік тұтынушылардың тарифін жасанды өсіру есебінен арзандатылып сараланады. Нәтижесінде бүкіл ел бойынша шағын және орта бизнес жыл сайын 31 миллиард теңгені артық төлейді. Өйткені ірі энергияны көп қажет ететін бизнес электр станцияларын электр энергиясын тікелей сатып алады және оларға саралау қолданылмайды, деді ол. Спикердің сөзінше электр энергиясына тарифтерді саралауды жою тарифті көтеру емес, электрмен жабдықтау қызметтерінің заманауи нарығын құру. Тұтынушылардың санаттары бойынша тарифтерді саралауды кезең-кезеңмен алып тастаудың артықшылықтары коммуналдық құлдықтан, яғни тұтынушылардың энергиямен жабдықтаушы бір ұйымға байлануынан арылу. Болашақта бұл нарықтағы барлық ұсыныстардың ішіндегі ең төменгі бағаны таңдауға кепілдік береді. Қосымша қызметтерді дамыта отырып, қызмет көрсету сапасын арттырады, деді Рустам Ахметов. Сонымен қатар ол пилоттық жобаның кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде іске асырылып жатқанын атап өтті. Мемлекет өмірінің әлеуметтік маңызды салаларын қолдау үшін ағымдағы жылдың қаңтар айынан жұмысын бастаған Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қорының арқасында үлкен мүмкіндіктер ашылуда. Бүгінде Семейде қала жұртшылығының Қазақстан халқына қоғамдық қоры басқарма төрағасының орынбасары Ләззат Алтынбекқызымен кездесу өтті. Қатысушылар қордың қызметімен және жобаларымен танысты. Ашық алаң диалогында жұмыстарын жалғастырды. Толығырақ алдағы сюжетте. 2022 жылғы 11 қаңтарда президент денсаулық сақтау, білім беру және әлеуметтік қолдау саласындағы мәселелерді шешу үшін Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қор құруды тапсырды. Осы уақыт ішінде қордың құрылған тобы жұртшылық, мемлекеттік емес ұйым, тиісті министрліктер өкілдерімен кездесулер, сессиялар және талқылаулар өткізді. Қазақстан халқына қоғамдық қоры басқарма төрағасының орынбасары Ләззат Алтынбекқызының айтуынша, азаматтардың аударылған ақшасы денсаулық сақтауға, соның ішінде сирек кездесетін аурулар бар пациенттерді емдеуге, сондай-ақ мәдениет пен балалар спортын дамытуға, студенттерге грант түрінде қолдау көрсетуге жұмсалады. Я хотела бы вот немного сказать о том, что мен 42 айында бізде ұлттық қайырымдылық конференциясы болатынын айтқым келеді. Жалпы біз осыған байланысты жұмыстарды бастадық. Бұл жұмыстың барлығы мен қазір ақпарат беретін бағдарламадан құрылды. Келіп түскен барлық өтініштердің ішінде 40 мыңға жуық өтініш бар. Өтініштердің көп бөлігі денсаулыққа байланысты. Бұл әрине бірінші кезекте ойландыратын жағдай. Сондай-ақ Ләззат Шыңғысбаева қорға түсетін түсімдер бизнеске салынатын салық емес, негізінен ірі кәсіпорындардың ерікті аударымдары екенін атап өтті. Оның айтуынша, азаматтар қорға ақша аудара алады, бірақ мәжбүрлеусіз. Әлімге дейін сол кемтар балалар болды. Бірақ соның ішінде қаншама талантты балалар бар. Мен өзім ойлаймын, егер де сіздердің жаңа жағдай болатын болса, сол шалғайдағы ауыл жерлерге жоқ дегенде бір кішігірім аппаратуралар болса, жаңа балалар дайындалып,
республикалық, аудандық, облыстық, республикалық көлемде. Бірінші кезекте жаңағы спорт мәселесі болсын, жастардың орналасуы, соның ішінде ең ерекше денсаулыққа, яғни балалардың, жаңа туған балалардың көзінің қарашықтан, яғни рогалицаны болмай тұруы. Осы бойынша бірнеше ата-ана кеп өтінді мәселені көтерсеңіз, ары қарай жеткізсеңіз, көмектеріңізді берсеңіз, алдағы уақыт таныстарыңыз болса деген сияқты ата-аналар мүмкін біздің міне облыстың ары бір жүре бермес үшін мүмкін осы маңайдағы осы өңірге қарасты аудандар сол жердің ішінде өзіміздің көз диспансердің ішінде қандай да осында орталық ашылса деген ұсыныс бар. Сонымен қатар айтылған ұсыныспен қатар психологтардың кәсібилігі де айтылды. Жалпы енді өзіңіз жаңағы айтып жатқан психологический помощь дейсіз. Жалпы бізде психологический помощь психологтарда жоқ қой. Сондай жақсы керемет деңгейдегі енді балалардың қазір өңірде көптеген балалардың суицидтары нетіп жатыр, өсіп жатыр саны өкінішке орай. Әр баланы бұл сенің кемшілігің емес, бұл сенің мүмкіншілігің десе, ол басқаша қарайтын еді. Өз кезегінде қатысушылардың ұсыныстары қоғамдық қор басқармасы төрағасының орынбасары тарапынан қаралатын болды. Міндеттерінің үлкен көлем жұмыс істеп тұрған қордың бизнес пен мемлекеттің әлеуметтік әріптестігінің көмегімен шешіледі. Кездесу соңында облыс әкімшілігімен және Қазақстан қоры қоғамдық қорымен бірлескен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Аслан Ерцібаев, Талшын Шәкіртхан, Елжан Мағзымов, Семейдегі арнасы. 29-шы шілдедегі мәлімет бойынша елімізде 24285 адам коронавирус инфекциясымен емделуде деп хабарлайды Қазақпарат. Ведомствоаралық комиссияның мәліметінше олардың ішінде 1490 науқас стационарда, 22795 науқас амбулаториялық деңгейде ем қабылдауда. Коронавируске шалдыққандар арасында 36 адамның жағдайы өте ауыр. 12 науқастың денсаулығы өте ауыр, 5 науқас арнайы аппаратта жатыр деп жазды комиссиядан. Айта кетейік, өңірлердегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасында сары аймақта Нұр-Сұлтан қаласы ғана. Басқа облыстар мен қалалар жасыл аймақта. Елімізде коронавирус жұқтырған науқастар бойынша деректер қайта тіркеле бастады. Денсаулыққа аса қауіпті вирустан сақтану тұрғындардың өз қолында. Бұл ретте халаттылар көпшілікті санитарлық талаптарды сақтауға шақырды. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде демекші дәрігерлер тұрғындарды вирустан сақтануға шақырды. Олардың айтуынша аурудан сақтанудың бірден бір жолы тұрғындардың санитарлық талаптарды орындауы. Оның ішінде қоғамдық орындарда маска тағып, қажет жағдайда антисептик қолдануды ұмытпау. Сондай-ақ вирусқа қарсы екпе алудың да бұл ретке атқаратын маңызы зор. Бүгінде тұрғындарға вакцина салу шаралары қалыпты деңгейде жүзеге асырылуда. На данный момент по ТО Семейской железнодорожной больнице. Қазіргі уақытта Семей темір жол ауруханасы бойынша тұрғындардың 97%-ан астамы екпе алды, оның ішінде халықтың 73%-ы ревакцинациядан өтті. Қазіргі уақытта Казвак вакцинасы салынуда, жүкті әйелдер мен жасөспірімдерге Pfizer вакцинасы егіледі. Екпе салу шаралары сәтті жүріп жатыр. Қазірде барлық ауруханаларда дене қызуы жоғары болған және вирус белгілері байқалған науқастар жеке тексеріледі. Олардың денсаулық сақтау жағдайы арнайы жабдықталған фильтр кабинеттерде бақыланатын болады. Мы смотрим пациентов, обследуем их, затем берем ПЦР-тест. Біз науқастарды қараймыз, оларды тексереміз, содан кейін COVID-19-шын ПЦР-тестін аламыз. Егер ол расталса, біз кестеге сәйкес шараларды қабылдаймыз, науқасты бақылауда ұстаймыз. Егер ПЦР-тест оң нәтиже көрсетсе, біз онымен байланыста болған адамдарды анықтаймыз, содан кейін симптоматикалық түрде емдейміз. Ақ халаттылар тұрғындарды денсаулығына бей-жай қарамауға шақырды. Барлық адамның өзіне денсаулық күтіміне байланысты екендігін айтқан олар санитарлық талаптарды сақтаудың маңыздылығын ескертті. Шұғыла Сұлтанмахмұдова, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының мәліметінше сақтандыру мәртебесін алу үшін тек өткен 12 ай үшін ғана емес, алдағы 12 айға да төлем жасауға болады. Бұл өзгеріс қол қойылған сәттен бастап 60 күннен кейін, яғни 2022 жылдың қыркүйегінде күшіне енеді. Қазақстанда медициналық сақтандыру жүйесі 2020 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға төлем жасау барлығы үшін міндетті болып саналатынына қарамастан, елімізде шамамен 3,1 миллион адам әлі күнге дейін сақтандырылмаған, оның 3 миллионы халықтың экономикалық белсенді бөлігі, яғни жұмысқа қабілеті бар азаматтар. Сақтандыру ақпараттық жүйесінде соңғы 12 ай ішінде деректерді талдау кезінде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысушының алдыңғы мәртебесі тұрғысынан сақтандырылмағандардың 69% мүлде жарна төлемеген анықталды. Азаматтардың тағы 16% өз қызметін азаматтық құқықтық сипаттағы шарт бойынша атқаратын тұлғалар. Қазір жарналарды төлеуді тоқтатқан бұрынғы жалдамалар
жалдамалы жұмысшылар 7% құрайды. Дербес төлеушілердің үлесі 4%. Қазір жарна төлемейтін және сақтандыру мәртебесін жоғалтқан жеке кәсіпкерлер мен бірыңғай жиынтық төлем төлеушілердің саны 3%-ға тең. Бұл негізінен 38-40 жастағы адамдар. Олар бейресми жұмыс істейді және жарна төлемейді. Сондай-ақ жұмыспен қамту орталығына барып ресми тіркелуіне болатын жұмыссыздар да бар. Бұл жағдайда осы азаматтар жеңілдік санатына кіріп, олар үшін төлемдерді мемлекет аударады деп түсіндірді. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының заңды және жеке тұлғалармен жұмыс істеу департаменті директорының орынбасары Жанар Ботагарина. Бұрын сақтандыру мәртебесіне және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде медициналық көмек алу үшін пациенттің өткен 12 айға жарнасы төленген болуы және мәртебесін жоғалтпау үшін ай сайын жарналарды үзбей төлеуі міндеттелген еді. Енді азаматтар алдын ала жарналарды төлеп, жыл бойы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша көрсетілетін медициналық көмекті ала алады. Сақтандырылмаған халықтың шамамен 30% жаңа төлем түрін пайдаланады деп күтілуде. Сонымен қатар өткен айларға берешегі жоқ дербес төлеушілердің жарналарына ай сайын төлеуге құқығы сақталады. Естеріңізге сала кетейік, 2022 жылы дербес төлеушілер ай сайын ең төменгі жалақы мөлшеріндегі 5% көлемінде 3000 теңге жарна төлейді. Мемлекет тарапынан көп балалы және әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға арналған көмек саны артып келеді. Соның бірі атаулы әлеуметтік көмек. Жыл басынан бері қала бойынша 2139 отбасына аталған көмек түрі тағайындалған. Бүгінде бұл әлеуметтік көмектен бас тартып, мемлекет тарапынан қайтарымсыз грант алып, өз кәсібін бастағандар да бар. Мемлекет тарапынан тағайындалатын атаулы әлеуметтік көмек түрі жан басына шаққанда орташа айлық табысы кедейлік шегінен төмен отбасыларға арналған. Жұмыспен қамту орталығының шартты ақшалай көмек түрі ағымдағы жылы қаламызда 2139 отбасына тағайындалған. Жалпы бұл орталық азаматтарды тұрақты жұмыс орнымен қамту және өз кәсібін бастауға мемлекеттік грант алуға көмек ұсынуда. Бастапқыда әлеуметтік көмек алып, кейіннен мемлекеттік грант арқылы өз кәсібін бастағандардың бірі Гүлмира Смағұлова. Мен 19 жылы АСП-ға құжаттар өткіздім. Содан 21 жылға дейін 2 жыл бойы АСП алып келдім. Ол бір талай маған көмек болды жұмыссыз отырған кезде. Сонда АСП алып жүрген кезде сондағы ассистент қыздардан мен грант алуға болатын мүмкіншілігімді білдім. Содан құжаттарымды өткізіп, өзіме жұмыс істейін деп шештім. АСП-ның көлемі 80 мың шамасында болды, маған үш баламен өзімде есептегенде. Тігінші әйел бүгінде жеке кәсібін дөңгелетіп отыр. Тігін шеберханасында қызу еңбек. Өз істімді істеп жүргеніме міне бір жыл болып қалды көлемінде. Өте жақсы, табысым өте жақсы, тұрақты, кісілерім көп. Көп-көп рахмет айтам осындай мүмкіншілік беріп атқанға адамдарға. Қазір енді мен реставрация жасайым киімдерге, норковый шубаларды тігемін, полностью реставрация жасайым, трикотажные изделия, кожаные изделия, кнопки пробиваю. Өзім ризамын. Атаулы әлеуметтік көмек алып, кейінен жеке кәсібін ашқандардың тағы бірі Назым Дуанбекова. Ол 8 баланың анасы, алтын алқа егері. Өткен жылы жеке кәсібін бастап, кондитерлік өнімдерге тапсырыс алуда. Тұрмыс жағдайының жақсаруына байланысты, ағымдағы жылдың сәуір айында ол аз қамтылған отбасылар тізімінен шығарылған. Мемлекет тарапынан көптен көмектер беріліп жатыр. Сол берілген көмекті мақсатқа қарай жұмсалса, адам өз еңбек етсе, жағдайын жасаса, бәрі жақсы. Адамның салпынысына байланысты жағдайлар жақсы болады. Сол атаулардың көмегі ұжымына рахмет айтамын, ассистентімізге рахмет айтамын, бізді сүймелдеп, жол бағдар көмектескенін. Жұмыспен қамту орталығының мәліметінше 3-ші 90-да кедейлік шегі жан басына шаққанда 30036 теңгені құрайды. Алайда мемлекеттік көмекті алу үшін жалған құжат әзірлеп, әлеуметтік төлем алатындар да жиі кездеседі дейді мамандар. Солардың ішінде биылғы жылы 2 адамның ісі сотқа жолданған екен. Биылғы жылы 2139 адам осы атаулы әлеуметтік көмекті алып отыр. Біз активный меры дейміз ғой, соған жұмысқа орналастырып, оқуға жіберіп, немесе жолдасын оқуға жіберіп, өзін оқуға жіберіп, сол отбасының әлеуметтік жағдайын көтеру үшін біз көп жағдайлар жасаймыз. Дегенмен де көп адамдар ондай жолға барылар кемей, сол ақшаны алып отыратын азаматтар да бар. Бізде ассистенттеріміз, 11 ассистент бар, олар күнделікті
ай сайын осы атаулы әлеуметтік көмекті алып отырған отбасына мониторинг жасап отырады. Олар құжаттарын қарайды, жалақыларын қарайды, ал комиссия ол кісілердің үйлеріне барып, тұрмыстық жағдайларын қарайды. Масылдық көңіл күйге қарсы қос кәсіпкер қал қадірінше еңбек етіп, көпшілікке үлгі болуда. Еңбек бәрінде жеңбек деген осы болар. Айнұр Қасым, Шығыла Сұлтан Махмудова, Әділжан Бейсенгазинов, Семей телеарнасы. Балалар жылында психологиялық, медициналық, педагогикалық консультациялар және психологиялық, педагогикалық түзету кабинеттері арнайы құрал-жабдықтармен жабдықталады. Сондай-ақ психикалық ауытқуы бар, есту, көру және сөйлеу қабілеті бұзылған балаларға арналған оңалту орталықтары мен арнайы мектеп-интернаттардың материалдық-техникалық базасы жаңартылады, деп хабарлайды Қазақпарат. Оқу-ағарту министрлігінің мәліметінше түзету кабинеттері мен арнайы білім беру ұйымдарының жабдықтары ұзақ уақыт бойы жаңартылмаған және ескірген. Олардың кейбіреулерінде балаларға қажетті түзету және дамыту ортасын құруға арналған арнайы құрал жабдықтар жоқ. Сондықтан министрлік қолданыстағы түзету кабинеттері мен орталықтарын жаңғырту туралы бастаманы қолға алды. Өңірлерде ерекше білім беруді қажет ететін балалар үшін жаңа арнайы заманауи жабдықтар мен қажетті техникалық құралдар сатып алынады. Бұл көрсетілетін психологиялық, медициналық, педагогикалық қолдаудың сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Нәтижесінде балалардың дамуындағы бұзушылықтар аурудың ерте сатысында анықталып, оларға уақытылы психологиялық, медициналық және педагогикалық көмек көрсетіледі, деп атап өтті. Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігі арнайы және инклюзивті білім беруді дамытудың ұлттық ғылыми практикалық орталығының директоры Әйгерім Күдеринова. Ағымдағы жылдың 3-ші тамызынан бастап 2022-2023 оқу жылына мектепке дейінгі мекемелерге орындар ашылады. Ата-аналар indigo.24.kz сайты арқылы электронды балабақша сайтында жолдама ала алады. Білім бөлімі 1-ші тамызда мектепте білім алу үшін құжаттарды қабылдау аяқталатындығын да еске салды. Тамыз айының 3-нен бастап балабақшаға жолдама беру басталады. Ата-аналар жолдаманы indigo24.kz сайты арқылы ала алады. Семей қаласының білім бөлімінің хабарлауынша, алғашқы 3 күн тек жеңілдіктері бар балалар үшін ғана қол жетімді болады. Бұл мүгедек ата-аналардың балалары, көп балалы отбасылардың және әскери қызметшілердің, арнайы мемлекеттік органдардың балалары, сондай-ақ ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар және заңды өкілдері педагог болып табылатын балалар үшін болмақ. Бүгінгі таңда порталда кезекте 4188 бала тұр. Родители могут получить направление желаемую организацию. Ата-аналар қалаған ұйымға жолдама ала алады. Айта кету керек, база ашық болады. Яғни таңғы сағат 7-ден бастап тәулік бойы қол жетімді. Аленушка және Айгүлек балабақшаларынан басқа мектепке дейінгі ұйымдар 2 жастан бастап балаларды қабылдайды. Егер ата-аналарда сұрақтар туындаса, олар білім бөліміне жүгіне алады. Бірақ менің ойымша қиындық туындамау керек. Өйткені 10 жылдан астам уақыт бойы ата-аналар жолдамаларды электронды форматта алып келеді. Жолдама алу үшін электронды цифрлық қолтаңбаның болуы міндетті емес. Мұны Индиго порталындағы ұялы телефон арқылы жасауға болады. Арнайы нұсқаулық көрсетілген. Сондай-ақ мамандар 1-ші тамызда 1-ші сыныпқа құжаттар қабылдау аяқталатындығын айтты. Родители знают, что подаются. Ата-аналар құжаттардың электронды форматта берілетінін біледі. Ол тәулік бойы демалысы жұмыс істейді. Сондықтан осы 3 күнде 6 жасқа толған балалардың ата-аналары құжаттарды тапсыру қажет. Мектепке қабылдау үшін белгіленген құжаттар қажет. Олар өтініш, денсаулық паспорты, ЕГО паспорты және 3-4 фото сурет. Құжаттар ЕГО.кз сайтында электронды форматта қабылданады және қағаз түрінде тікелей мектептерге де өткізуіне болады. Шығыла Сұлтан Махмудова, Бақытгүл Қазез, Динара Сайлаубекқызы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Бүгінге бізге келіп түскен жаңалықтар легі осы. Амандықта жүздескенше.